Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Тағалаға шексіз мақтаулар болсын. Жаңа қырқы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға Алланың саламы және салауаттары болсын. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бір туғандар. Өлім періштесі момын адамдың және қапыр адамдың жанын қантып алары туралы білесіз бе? Анда емесе, төмендегі бұл қорқынышты хадиске көңіліңізді бұрамын. Бара ибн Азиб радиллаху анху айтады. Ансарилерден болған бір адам өліп, аның жаназасына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге шықтық. Қабырға жетіп келдік. Қабыр қазылып бітейлік екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам келіп отырды. Біз де отырдық, башымызға қарға қонып алғандай үн шығарбай. Пайғамбарымыз қолындағы шығачы менен жерді шұқылап отырды. Андан кейін башын көтерді. Соң қабыр азабынан сақтануыны сұранғыла деп 2-3 рет қайталады. Соң момын пенде бұл жашуыны таштап ақыретке сапараларда асмандан жүзінің ақтығынан құдым күндей жарқырап тұрған періштелер түшіп келішеді. Алардың қолында бейіштің кепінінен болған бір кепін жана бейіштің ханутынан болған бір ханут бар. Ханут бұл атыр. Алар адамдың көзі жете тұрған аралыға келіп отырышады. Өлім періштесі жаны шығып жатқан адамдың баш тарауына келіп отырады. О, бақтулы жан, Алланың разылығына, кешіріміне шыққын дейді. Жан шыққанда жанаштың аузынан шуырылып су шыққандай рух денеден оңой бөлініп шығады. Ал шыққанда өлім періштесі аны қолына алады. Жана асмандан түшкен періштелер дару өлім періштесінің қолынан алып, жанағы бейіштен алып келген кепинге орып, бейіштен алып келген хануттан сүйкешеді. Башқа бір рывайатта, момундың жаны шыққанда асмандағылар жана жердегілердің бары аға салават айтышат деп келеді. Имам Ахмад рывайаты. Момундың жаны денеден бөлінген кезде ең соңыншы парчет менен қоша шығады. Жанағы ұрайым періштелері жанды асманға алып жүнішеді. Асмандағы періштелер бұл қандай жақшы жет деп сұрашады. Алар айтышады. Бұл баланчаның ұлы баланча деп ең көркем мұлақап ысымдар менен аташады. Ошенде олар жердің асманына жетіп келішеді. Ешіктің ашылуын сұранышады. Ешік ашылады. Жана ар бір ешіктің алдына келгенде кейінгі ешікке шейін періштелер қоштап күзетіп тұрады. Ошентип алар жетінші асманға жетіп келішеді. Соң Алла Тағала айтады. Бұл жандың кітебін иллийиндерге бейішке жазғыла дейді. Жана бұл жанды жерге қайтарғыла, топырақтан жаратқанмын, қайра топырақтан шығарамын дейді. Аның жаны қабырдағы денесіне қайтарылады. Аға екі періште келіп, аны отырғызып алып, «Роббың кім?» деп сұрау берішеді. Жана ал «Роббым Алла» деп жауап береді. Кейін «Дінің қайсы?» деп сұрау берішеді. Жана ал «Дінім Ислам» деп жауап береді. Кейін «Сілерге жөнетілген бұл адам туралы емне дейсін?» деп сұрау берішеді. Жана ал «Ал Алланың елшісі» деп жауап береді. Башқа бір рывайатта «Пайғамбарың кім?» деп сұрау береді. Бұхари. Ғалымдар ұшыл жерде да адамды тайдыру үшін азғырық фитна бар деп айтышады. Шынында қабырда да адамдарды қиыруға сала тұрған арқандай сынаулар болады. Ошондуктан да пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассалам «О Аллахым, мені қабырдың фитнасынан сақта» деп жөндөн жөн сұранған емес. Бұхари. Періштелер «Аның Алланың елшісі екенін қайдан білдің?» деп сұрашады. «Алланың кітебін оқыдым, жана аны чын екеніне иман келтірдім» деп жауап береді. Ошонда асмандан «Пендем туура айтты, аға бейіштен ешік ачып қойғыла, аға бейіштен төшөгүлө, аға бейіштен кийгизгиле» деген үн угулады. Кейін аға бейіштен чыты келіп тұрады, жана көзі жете тұрғанчалык кабыры кеңейтиледі. Мулла Али Кара айтады, «Ким динге канчалык деңгээлде амал кылганына жараша кеңейтилет» деп айтады. Кейін аға жүзі сулуу, кийимдери таза, өтө чыпарчыттанган бир адам келет да, «Сени сүйүндүргөн нерсе менен сага сүйүнчү, мына ушул күн сага берилген убада» деп айтат. Ошондо тиги момун, «Сенин жүзүң жакшылыктын жүзү экен, сен кимсиң?» деп сурайт. Баягы адам, «Мен сенин жакшы амалыңмын» деп жооп кайтарат. Ошондо тиги момун, «О Роббум, кыяматты келтир, кыяматты келтир, мага аталган жакшылыктарга жана үй бүлөмө жетейин» дейди. Эми кабыр пенде бул дүйнөнү таштап акыретке сапараларда ага асмандан жүзү кара, колдорунда одоно бөздөй болгон кездеме бар периштелер түшүп келишет. Алар адамдын көзү жете турган аралыкка келип отурат.
өлім періштесі жаны чығып жатқан адамдың баш тарабына келіп отыратта, о бақтысыз ыплас жан, Алланың ачуысына чыққын дейді. Ал сөзді ұққанда чыққысы келбей, денінің ар бір бөлігіне жабышып тармалашып кетеді. Жанды өлім періштесі тұрып-тұрып қатып қалған теріден тікенді зымды қандай суырып алса, ошондой қылып суырып алады. Башка бир рывоятта анын жанын ар бир кан тамырларынан сууруп алат. Жана асмандагы жана жердегилердин баары ага лаанат, каргыш айтышат, дейт Имам Ахмад рывояты. Ал чыкканда өлүм периштеси аны колуна алат. Жана асмандан түшкөн периштелер дароо өлүм периштесинин колунан алат да жанагы одоно кепинге урушат. А кабырдын жаны денеден бөлүнгөн кезде эң сасык өлүмтүктүн жытындай болгон жыт менен кошо чыгат. Жанагы периштелер жанды асманга алып жөнөшөт. Асмандагы периштелер бул кандай сасык жыт деп баягы периштелерден сурашат. Бул баланчанын уулу баланча деп эң жаман ылакап ысымдар менен аташат. Ошентип алар жердин асманына жетип келишет. Эшиктин ачылуусун суранышат. Эшик ачылбайт. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул аятты окуду. Алар бейишке киришпей төө ийненин көзүнөн өтмөйүнчө деди. Бул деген сөз алар эч качан бейишке кирбейт дегени. Соң Алла Таала айтат. Бул жандын китебин сиччииндерден тозокко жазгыла, дейт. Жана бул жанды ошол жерден төмөнгө карай таштап жиберет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул аятты окуду. Кимде ким Аллага ширик келтирсе, ал асмандан ташталгандай, деди. Анын жаны кабырдагы денесине кайтарылат. Ага эки периште келип, аны олтургузуп алып, "Роббун ким?" деп суроо беришет. Жана ал, "Ха, ха, билбейм" деп жооп кайтарат. Кийин, "Динин кайсы?" деп суроо беришет. Жана ал, "Ха, ха, билбейм" деп жооп кайтарат. Кийин, "Силерге жөнөтүлгөн бул адам тууралуу эмне дейсиң?" деп суроо беришет. Жана ал, "Ха, ха, билбейм" деп жооп берет. Башка бир рывоятта периштенин суроосуна "билбейм" деп жооп берген сайын аны темир балка менен урат деп келет Бухари. Ошондо асмандан бул жалган айтты. Ага тозоктон эшик ачып койгула, ага тозоктон төшөгүлө, анын кабыры кичирейсин деген үн угулат. Кийин ага тозоктун жыты келип турат. Кабыргасы бири-бирине киришип кете турган даражада кабыры тарыйт. Кийин ага жүзү кара, кийимдери кир, өтө сасык жыттанган бир адам келет да, "Сени күйүндүргөн нерсе менен сага сүйүнчү, мына ушул күн сага берилген убада" деп айтат. Ошондо тиги кабыр, "Сенин жүзүң жамандыктын жүзү экен, сен кимсиң?" деп сурайт. Баягы адам, "Мен сенин жаман амалыңмын" деп жооп кайтарат. Ошондо тиги кабыр, "О Роббум, кыяматты келтире көрбө, кыяматты келтире көрбө" дейт Имам Ахмад рывояты. Хадис аягына жетти. Урматтуу мусулман бир туугандар, Кудайдан коркуп жакшы амалдарды кылалы. Бул окуя сиздерге да биздерге да сабак болду деген үмүттөбүз. Өткөндөгү мечитте уктап анан түшүркөп койгон адам мечиттен кайсы амалды кылып сыртка чыгып кетет деген суроого, "Таяммум кылып сыртка чыгып кетет" деп биринчилерден болуп жооп бергендер: Залкар Топчиев, Алмаз Муратов, Алмаз Арыкбаев, Нурсултан Дүйшеев, Кабул Исмаилов. Кийинки суроо: Пайгамбарыбыз өлүм төшөгүндө жаткан адамга кайсыл сөздү айтып турууну буйруган? Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.